Біздің кезімізде бұндай жағдайлар жасалмады ғой. Қазір балдарға барлық жағдай жасалған. Ай, бәрекелді. О, балалар да шығып келе жатыр. Апай, мынау мен балам емес қой. Алып кете беріңізші. Ертең осы жерге келесіз ғой қайтып. Баланың бөтені болмайды. Не болды? Әке деген сабақта 2 сағат оқимын деп едіңіз ғой? Енді дұрыс қой, 2 сағат оқыдым ғой. 11 жыл оқисың, 2 сағат күніге. Бүгін 2 сағат оқыдым. Айта ғой. Болашаққа арманы өтер. Дұрыс балам. Соған ұзаланба жетер. Жетесің. Бәрі оңай боласа ма деген. Балам. Ал әке. Не деп ақыл айтайын мен саған? Білмеймін. Әлі сәби сияқтысың маған. Оңай жету жолы болса оған. Жақсы оқу өзі үлкен қадам. Балам, балам, жан балам. Жолың таңдаған, жүрем әр кез мен сені үшін боп алам. Ақылыңды аламын, бірақ әлі баламын. Сізсіз жүрмен өзіме барамын. Сендей арман болған, бірі жеткен бірі жетпей қалған. Ғалымдарда патшаларда алғаш, ұстаздардан оқып білім алған. Әке, ұстаздарға құрмет еттім болам. Дұрыс. Метемі өзі тобып алам. Көрсетпейін мәдеттерді жаман. Ұстаз деген ол екінші ана. Балам, балам, жан